адам өмірде бақытты болу үшін дәл қазіргі осы сәтіне бірінші кезекте шүкіршілік ете білу керек. Деннің сау болғанына шүкіршілік ету керек. Жағдайы дәл қазір қандай жағдайда соған шүкіршілік ете білу керек. Сонда бақытты сезіне алады. Өзгелердің өмірін аңдыма деген. Егерде мысалы өзгелердің жетістігін ғана көріп, өзінің сүйіктісімен айналыспай, әр адамда өз негіз ішкі потенциалы болады. Соны ашудың орнына, өзімен болудың орнына, өзге адамдардың өмірін аңду, ол әрине ол бақытсыздық қалып келеді. Өйткені менде жоқ деп, ода уже қызғаныш сезім оянады, және өзін бір анау бір бақытты сияқты, өзін бір бақытсыз сияқты сезінетін болады. На самом деле оның өмірінде не болып отырғанынан бейхабар, бірақ та оның жетістіктерін ғана көріп, содан өзіне менде мынандай нәрсе жоқ деп салыстырудан туындайды. Өзге адамдармен, өзге адамдардың өмірін аңду, өзге адамдармен өзін салыстыру, ол әрине ол бақытсыздық қалып келеді, себебі ол сол кезде өзін бақытсыз сезінеді.